таныстырсақ біздің топ, орда басы аталар, көп ішінен сыңғар болып, жебеде болып қадалар. Тарихты жақсы білеміз, қиындықты жеңеміз, бүгінгі ойын қызықты болады деп сенеміз. Топтың аты Ұлы Дала ұландары, топтың ұраны Ұлы Дала ұланымыз, алда шығар шыңдарымыз, қандар салған сара жолдан адаспайтын қырандар біз. Зал тұрсы сақтайды. Сұлсық ұйымғарды оған терден жұсалғаныңыз қалай аталады? Келесі. Ең алғаш Жәнібек пен Керей бастаған қазақ халқы қай өзендердің бойынан көшіп келді? Қозыбасы Шу. Дұрыс. Қазақ хандығының ең соңғы ханы кім? Кенесары. Дұрыс. Асанғарыдан келіп, ақыл сұрағанымда, ол өз баласының тапқырлығын, шыншылдығын өте жақсы адам екендігін білдірген болатын. Біз қазақ деген мал баққан еліміз. Ешкімге соқтықпай жай жатқан еліміз. Елімізден құт береке қашпасын деп, жеріміздің шетін жол баспасын деп, жылқы қылын найзасына таққан еліміз. Ешбір дұшпан басынбаған еліміз, басымыздан сөзді асырмаған еліміз, достығымызды сақтай білген еліміз, хан ордасын таптай білген еліміз. Атадан бала туса, құл болам деп тумайды, анадан қыз туса, күң болам деп тумайды. Сен темірде, мен көмір еріткеле келгенмін. Таныс емес жат жерге таныс қала келгенмін. Танысуға көнбесең, шабысқалы келгенмін. Сен қабылан, мен арыстан, алысқалы келгенмін. Бітімін берсең, жөнімді айт, бермесең, тұрсатын, жерімді айт. Бірі табыла қолтап қойы. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған электоралды сайыс мен үшін үлкен сезім білдірді. Яғни бұл жерде біз тек қана тарихты біліп қоймай, сонымен қатар біз топтық жұмысты да, онан кейін өзіміздің актер шеберлігінде және өзіміздің білімімізді одан әрі дамытып толықтырдық. Сол арқылы мен үлкен әсер алдым. Для меня практически все, мы уже знали, мы проходили, но как и моя команда, как и команда противников, думаю, нам не хватило чуть удачи. Бұл сайыста мен өзім білмейтін, өзімнің мана топтастарымның, топтағы өзімнің әріптестерімнің білетін жауаптарын өзіме үйрендім. Және де осы жаңа бір жылдарды, жырауларды, жырларды, соларды өзіме біліміме толықтырдым. Бүгінгі сайыс өте тамаша өтті. Көптеген өзім білмеген нәрселерді үйрендім. Және де өзімнің білімімді толықтыра алдым. Сонымен қатар сайыс соңында өз елінің патриоты болу үшін тарихты жақсы білу керек екенін түсіндім.